Қайырлы кеш, құрметті қонақтар, құрметті әріптестер. Бүгін біздің кезекті кездесуіміз. Бүгін Travorium компаниясы жайлы ақпаратты тыңдауға дайын болсаңдар, бастаймыз. Travorium компаниясы бұл саяхатшыларға арналған клуб. Так. Компаниямыз 2024 жылдан бері 25 мыңнан астам жаңа клиент қосылды және компанияның негізі 2013 жылы қаланған. Компанияның негізін қалаушы Дэвид және Аделла Харт. Компанияның бас кеңсесі ол Темекула қаласында, Калифорния штатында. Екінші кеңсеміз ол Мадридта, үшінші кеңсе ресми түрде 2024 жылы Қазақстанда Алматы қаласында ашылған болатын. Туризм индустриясы ол, әрине, қазіргі таңда ең көп тауар айналымы беретін сондай қарқынды дамып келе жатқан индустрия және бұл кез келген адамның армандайтын бизнес моделі. Себебі саяхаттап жүріп табыс табу кез келген адамның арманы және де қазіргі таңда интернет желісі арқылы сіз кез келген жерден 24-те 7 бизнесіңізді жүргізе аласыз. Біздің платформада мүше болған сәттен бастап сізде 2000-нан астам курорттар, 3 миллионнан астам қонақ үйлер, круиздар, автокөлік жалдау, саябақтар, турлар, белсенді демалыс және ойын сауыққа билеттер алуға мүмкіншілік аласыз. Яғни саяхатқа қажетті дүниенің бәрін бір платформада табуға болады. Оны қалай пайдаланамыз? Travorium артықшылығы ол компанияға серіктес болған сәттен сіз жылына кемін жоқ дегенде 2-3 рет саяхаттайсыз. Туристік ұпайларды жинап үйренеміз және туристік ұпайларды тегін жинауға мүмкіншілік аламыз. Әрине, тек қана 2-3 рет саяхаттау маған аз деген жандар біздің travel сайтымызды пайдалана отырып, жылына 365 күн саяхаттаса да болады және бұл сайтта әрқашан өзіне жеңілдікпен кез келген дүниенің түкпір-түкпірінен қонақ үйлер тауып алып, және ол жеңілдіктермен пайдалана алады және де ол бизнес мүмкіндік. Себебі компанияға мүше болған сәттен сіз мына толық бизнес жүйеге иелендіңіз. Осыны қалай пайдаланасыз, өзіңіз шешесіз. Бірінші біздің ұсынысымыз ол біздің туристік сайтымыз. Туристік сайтымыз көпшілік білетін Booking, Expedia, Priceline сол сықылды сайт, бірақ бұл жабық сайт, тек қана Travorium мүшелеріне ғана қолжетімді сайт. Бұл жерде жаңа айтып өттік, иә, 3000-нан астам қонақ үйлер бар. Қонақ үйлердің жеңілдігі сізде нөлден 70-80% дейін болуы мүмкін. Басқа автокөлік жалдау, белсенді демалыс, круиздар және ойын сауықтарға сіз 20-дан 50% дейін үнемдей аласыз. Және де осы туристік сайтта әрбір алған қызметіңізге сізге 3% қайта қайтарым, яғни кэшбэкпен қайтып келіп отырады. Мысалы, сіз қонақ үйді алдыңыз, иә, қонақ үйден түскен 3%-ға сіз ойын сауық орталығына билет алуға немесе көлік жалдауға, кез келген келесі ұсыныстарға пайдалана аласыз. Мына жерде салыстырмалы түрде бір-екі біздің ұсыныс берілген. Мысалы, сол қонақ үй екі поисковикта, міне, Expedia сайтында және біздің Travorium сайтында, иә, Expediaның бағасы 4463 долларды құраса, Travoriumның бағасы 2326% құрайды. Яғни сіз осы бір қонақ үйді жалдай отырып 50% үнемдейсіз. Келесі біздің ұсынысымыз, мысалы, міне, Expedia сайтындағы 5000 доллар тұратын қонақ үйді сіз travel сайтта Travorium компаниясында небәрі 1923 долларға иелене аласыз. Және де осы төлеген 1923 долларыңыздан сізге 3% шығыны қайтарылады. Яғни осы бір броньның үстінде сіз 3123 доллар үнемдедіңіз. Және бұндай ұсыныстарды сіз күнделікті 365 күн болса да пайдалануға иесіз. Және де Біздің travel сайтымызда екі travel сайт бар: жаңасы және ескісі. Мына суреттегі көріп тұрғаныңыз — бұл біздің жаңа travel сайт. Бұл жерде қонақ үйлер, курорттар, автокөлік, ұшаққа билет және де мына өзіңіз бір жұмалық демалысты как аукцион ретінде өзіңіз ұсынған бағаға да алатын мүмкіншіліктер бар. Бұл travel сайтта да сіздің алған кез келген қызметіңіздің төлеген төлемақыдан 3%-ы қайтып отырады. Және біздің осы 25 жылы іске февраль айынан бастап қосылды. Сіз достарыңызды қонақ ретінде бір жылға тегін тіркеуге мүмкіншілігіңіз бар. Яғни өзіңіздің қонағыңыз ретінде тіркеп, ол кісі ақша төлемейді, бірақ оған тек қана біздің travel сайтпенен ғана пайдалануға мүмкіншілік беріледі. Және де ол travel сайтта берілген жеңілдіктердің ол тек қана 50%-ын ғана қолдана алады. Мысалы, қонақ үйге жеңілдік, сізге екеуіңіз бір жаққа демалысқа бара жатсыздар, сіздің жеңілдігіңіз 70% болса, яғни сіздің қонағыңызға, я досыңызға ол 35%-ын құрайды. Және де оның үстінде қалған 35%-ы үнемдеген, ол сізге бонус болып кабинетіңізге келетін болады. Яғни тегін қонақтарды тіркеу арқылы да сіз бонусқа иелене аласыз. Себебі біздің компанияда сіздің кез келген ұсынысыңыз, иә, айналаңызбен бөлісу арқылы табыс табуға мүмкіншілігі бар. Келесі біздің сайтымыз — бұл Getaways деп аталады. Бұл курорттар мен апартаменттер. 2000-нан астам курорт бар. Қазір олардың саны, бізде Getaways-тан да және бір сайт қосылды, сондықтан ол Getaways-та ұсыныстардың саны одан да көп. Бұл жерде сіз жинақталған балмен екі адамнан сегіз адамға дейін резорттар, апартаменттер жалдауға мүмкіншілік аласыз. Және егер де сіз мына АҚШ мемлекетін таңдайтын болсаңыз, ол жерде сіз екі адамнан 13 адамға дейін орналасатын ұсыныстарды кездестіре аласыз. Бұл жерде жаңағы айтқандай жинақтаған мына travel ұпайларыңызбен төлеп алатын дүние. Бұл біздің бір порталымыз, иә, жинақтаған travel балмен төлейтін. Бұл жерде, міне, біздің бір екі мысалдар келтірген. Канар аралдарында сіз жинақтаған ұпайыңызбен төлей отыра, картаңызда небәрі 7 доллар төлеп, 7 күн 8, 7, 8 күн 7 түн осындай Канар аралында, Испанияда демалысқа ие боласыз. Кабо Сан Лукас, 8 күн 7 түн бір бөлмелі люксті сіз небәрі картаңыздан 149 доллар төлейсіз және өзіңіздің жеке счетыңыздағы travel ұпайлармен төлей аласыз. Орландо, Флорида штатында сізге екі бөлмелі люксті 8 күн 7 түнге небәрі 142 долларға алуға мүмкіншілік. Ал қазір біз сіздерге қалай ол ұпайларды жинауға болатынын түсіндіретін боламыз кешірек. Келесі сол жинақтаған travel ұпайыңызбен төлеп бара алатын саяхат — бұл әлемдік саяхаттар деп аталады. Бұл жерде сіз әлемнің түкпір-түкпірінде ең жоғарғы деңгейдегі қонақ үйлерде демалуға мүмкіншілік аласыз. Яғни бұл әлемдік саяхаттар біздің клубымыздың ең басты өзінің ұсынысы. Иә, бұл жерде компания 6 ай, 12 ай бұрын әлемнің түкпір-түкпірінде ең керемет қонақ үйлерден броньдарды жасайды біздер, сізбен біз үшін. Соны сіз өзіңіздің жинақтаған travel балыңызбен сатып алуға мүмкіншілік аласыз. Бұл жерде біз мына жерде көрінгендей Риксос, Хаят, Шератон, Интерконтиненталь, Мовенпик және де сондай Ритц Карлтон, сондай атақты атақты әлемнің бәр жерін түкпір түкпірінде әйгілі қонақ үйлерде демалуға мүмкіншілік. Яғни әлемдік турда, World Tours сайтында әрқашан сіз ең жоғарғы деңгейдегі демалысқа ие боласыз. Және де бұл демалыс тек қана бір өзіңізге емес, бір жанұяға арналған, иә. Міне, мына жерде бірнеше мысал келтірілген. Біздің 5 жұлдызды қонақ үй Дубайда 6 түн түн 7 күнге небәрі 49 доллар төлеп барып келуге мүмкіншілік. Малагада сіз 5 жұлдызды қонақ үйде таңғы асымен небәрі 99 долларға ала аласыз. Және мына Таиландта 5 жұлдызды керемет резортты таңғы асымен сіз небәрі 129 долларға ие бола аласыз. Бұл біздің әлемдік турлар. Енді компаниямызға мүше болу үшін компания сізге өзінің 3 пакетін таңдауға ұсыныс береді, иә? Ол жаңағы айтқан дүниенің бәрі жеңілдіктері мына платинум пакетіне арналған. Бізде 99,9% партнерлар және өзімде осы пакетпен тіркелген болатын. Себебі неге? Себебі саяхаттағанды біз жақсы көреміз, иә, сол үшін келдік. Ал сол саяхатқа ең жоғарғы мөлшерде жеңілдікті біз осы платинум пакетімен ие бола аламыз. Платинум пакетінен тіркелген сәтте сіз өміріңізде бір рет 270 доллар платина пакетіне төлейсіз, және де 100 долларды ол жылдық франшизаға төлейсіз. Яғни 370 долларды өміріңізде бір рет осы мүше болған сәтте төлейсіз. Және де бұл клубта біз ұпай жинаймыз дедік, иә, жаңағы саяхатшылар үшін ұпай жинаймыз. Ұпай жинау үшін оның екі жолы бар. Өзіміз тек қана тұтынушы боламыз десек, ай сайын мына көрсетілген 135 долларды төлей отыра өзімізге жаңағы саяхатқа ұпай жинаймыз. Ал егер де ол ұпайды сіз ақысыз жинаймын десеңіз, онда компания сізге өзінің бизнес жоспарымен айналысуға ұсыныс береді. Ол әрине сіздің таңдауыңыз, иә? Айналысасыз ба мен, жоқ, тек қана саяхатшы боласыз ба? Енді жаңағы сіз тегін саяхатқа ие болам десеңіз, иә, саяхаттаймын, бірақ ол үшін қалтамнан ақша төлегім келмейді десеңіз, компания сізге өзінің бизнес жоспары бойынша 3 адаммен осы мүмкіншілікпен бөлісуге сізге ұсынады. 3 адаммен бөліскен сәтте сізге әрбір адам жаңағы тура өзіңіз сықылды, мысалы, платина пакетімен ие, платина пакетіне ие болды. Осы үшінші командаңызға адам қосылған сәттен бастап компания сізге күн сайын 4,45 доллар төлеуді бастайды. Осы 4,45 доллар 30 күнде 135 долларды құрайды, және осы жинақталған сіздің 135 долларыңыз сізге ұпай болып түседі. Енді сіз осы үш кісіңіз қаншалықты саяхаттап жүрсе, сонша жыл сіз жылына 2 рет жаңағыдай өте жоғарғы деңгейде демалысқа ие боласыз. Яғни 3 адаммен бөлісе ғана сіз өзіңізге жылына 2 рет керемет демалысқа жол аштыңыз. Және жаңағы айтылып өтірген, жыл сайын төленетін, иә, франшизамыз бар. Жылына бір-ақ рет төленеді ол, 99,95 долларды. Болған сіз дайын бизнесті қолыңызға ұстап алып, сол мүмкіншілікті пайдалансаңыз болады. Әрі қарай компанияда тек қана саяхаттаймын емес, және де табыс табам десеңіз, онда компанияның бизнес жоспарына сай бір жұлдызды директор болған сәтте ол оң жақ сол жағыңыздан 8 адамнан жинақталып, сол жинақталған 16 адамның ішінде 4-еуі кемінде сіздің жеке шақыртуыңыз болуға тиіс. Сол сәттен бастап компания енді сізге 4,45 емес, енді күн сайын 10 доллардан төлейтін болады. Яғни басқа бонустарыңызды қосындысы сіз айына 300 доллар мен 700 доллар аралығында табыс таба аласыз. Бұл 2 жұлдызды директорға дейінгі сіздің алатын ақшаңыз. Осы дәрежеде бір ай отырасыз ба, бір жыл отырасыз ба, сіздің күнделікті төленетін және ай сайынғы төленетін бонустарыңызды алып отырасыз. Келесі статус ол 2 жұлдызды директор. Бұл жерде сізде оң жақ сол жағыңызда 25 адамнан жинақталып, сол серіктестердің ішінде 5-еуі сіздің жеке шақыртуыңыз болуы шарт. Яғни сізде бір жұлдызды директор болғанда төрт шақыртушы болса, енді біреу қосылып, сізде бес шақыртушы, жеке шақыртушы болды. Енді сіз күн сайын 25 долларға ие болдыңыз. Күн сайын сізге 25 доллардан төленеді. Яғни айлық табысыңыз сіздің 750 доллар мен 2000 доллар арасында болады. Және бұл да мерзімсіз, ешқандай мерзім жоқ. Неше ай осы статуста отырасыз, сонша ай, демек, осы ақшаны алып отырасыз. Және де осы статусқа сізге компания өзінің арнайы сіз үшін жасалған, сіздің атыңызбен белгіленген жүзігін ұсынады, гауһар тастармен әшекейленген жүзікті ұсынады. Ол әрине өте керемет сыйлық сіз үшін. Үш жұлдызды директор: оң жақ, сол жағыңызда 63 серіктестен жинақталып, соның ішінде жетеуі сіздің жеке шақыртуыңыз. Сізде екеу болса және екеу, екі, бесеу болды және екі жаңа серіктес шақырдыңыз өзіңізге, иә. Және енді сіздің күнделікті табысыңыз ол 70 долларды құрайды. Яғни айына 2100 доллардан 3000, 4500 долларға дейін табыс табуға мүмкіншілік осы дәрежеңізде. Келесі біздің төрт жұлдызды директор дәрежесіне жеткеніңізде сізде пассивті табысыңыздың өзі күн сайын 100 долларды құрайды. Ал барша төлем, бонустардың қосындысы 3100 доллар мен 6000 доллардың арасында құрайды. Және де осы тапқан табыстың бәрін сіз өзіңіздің жеке арнайы PayQker деген төлем картасы болады сізде. Сол төлем карта арқылы кез келген банкомат, кез келген екінші дәрежелі банктің кассасынан шешіп алуға мүмкіншілік аласыз. Енді өзіміздің компаниямыздың бизнес жоспарына сай келесі статусымыз ол амбассадор статусы. Амбассадор дәрежесінде сіздің командаңызда оң жақ, сол жақтан 188 адам жинақталып, соның ішінде тоғызы ғана сіздің жеке шақыртуыңыз. Және бұл жерде сіздің күнделікті алатын табысыңыз 140 долларды құрайды, ал айлық табысыңыз 10 мың доллардың үстінде болады. Және де осы амбассадор статусынан бастап компания сізге және де өзінің қосымша төлемақы бонустарын ұсынады. Ол дегеніміз жыл сайынғы демалыс, жыл сайын екі адамға сіз шақырту аласыз. Ол шақырту әрқашан өте жоғарғы деңгейде, әлемнің түкпір-түкпірінде өткізілетін болады. Және ол жерге сіз жаныңызға жолдасыңызды, балаңызды немесе кез келген қонақты алып баруға мүмкіншілік аласыз. Бұл жерде сізге жаһандық бонус төлене бастайды. Ол дегеніміз сіз командаңызға осындай ақпараттық жұмыс жасағаныңыз үшін және осы бизнес жоспарды және осы бизнесті әрі қарай дамуды үйреткеніңіз үшін компанияның төлейтін бонусы ол айына 1,5 мың долларды құрайды. Бір елші акциясы, яғни компанияның бесінші, 12 дәрежесінің бесіншісіне ғана жете отыра, сіз бүкіл елдерден түсетін тауар айналымынан өзіңіздің үлесіңізді алып отырасыз. Ол ай сайын төленетін бонус амбассадор статусынан бастап. Және сіз амбассадор статусында жұлдызыңыз көбейген сайын мынау бір елші, бір жай амбассадорда бір елші акциясы болса, әрі қарай екі, үш, жеті елші акциясына дейін өсіп отырады. Және де керемет сыйлық, бұл Луи Виттон сыйлығы. Яғни сіз амбассадор болған сәтте сізге мына амбассадорлар демалысында Луи Виттон party өтеді. Осы жерде сізге 3000 доллардың Луи Виттонның чегі беріледі және өзіңіз қалаған сыйлығыңызды сол 3000 долларға сай алсаңыз болады. Ал мына көрсетіліп тұрған өте жоғарғы сұранысқа ие болатын Омега сағаты, бұл сізге үш жұлдызды амбассадор статусында берілетін сыйлығыңыз. Компаниямыздың міне, көріп тұрсыздар, компаниямыздың бизнес жоспарында амбассадор 1, 2, 3, 4, 5 деген статустар бар. Және бұның бәрінде, міне, ғана сол жақ, оң жақтағы адам саны көп емес, көріп отырсыздар. И бес жұлдызды амбассадордың өзі әр жақта бүкіл командамен жинақталып 3750 адамды құраса, соның ішінде тоғызы ғана жеке шақыртушы. Және күн сайынғы бонусыңыздың өзі 800 долларды құрайды. Және қазіргі таңда біздің компанияда екі жан осы бес жұлдызды амбассадор статусына ие. Ол жандардың жылдық табысы қазір 1 миллион доллардың үстінде. 2024 жылы біздің компанияның мүшелер саны 2 есе өсіп, 25 мыңнан астам адам қосылды. Керемет өмір сүру үшін арналған компания. Және де осы ақпаратты сізге жіберген адаммен міндетті түрде дұрыстап танысып, бизнес жоспарды үйреніп, саяхатты қалай тиімді пайдалануға болатынын міндетті түрде үйреніп алыңыз. Ал енді, құрметті достар, сұрақтарыңыз болса, сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге мен дайынмын. Сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Господи.